Бәріңе сәлем, достар! Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеода мен, Назерке, яғни Назерке блогер арнасы. Бүгін біз бауырларымызды күтіп алатын боламыз. Олар лагерьден келе жатыр. Негізі біз кешігіп жатырмыз, кеш, кеш шығайық деп жатырмыз. Уже олар келе жатыр, аз қалды. Олар керісінше бізді күтетін сияқты, достар. Ал енді бізбен бірге болыңыздар, біз бастаймыз. Кеттік. Біз бағана Аяру екеуміз сок, анау мынау ішіп алғанбыз. Өйтіп ана сок қып қызыл, қып қызыл краска сок қой. И менің брекетіме етіп қалды, короче, тұрып қалды. Шайқауға уақыт жоқ, уже шығайық деп жатырмыз. Деп Аяр түсіре берген ба, бүйтіп бүйтіп түсіре берген ба? Вот мамам. Мен мамам емеспін. Мен папаңмын. Мама. Бәсе. Вот. Мамам деп мені көрсетіп. Вот Аяру и мен. Қап қарап тұрмыз ғой. Күн ыстық Жаркентте. Күн кәдімгідей ыстық. 41 градус дейді мамам. Почти жеттік, достар. Қап қара кетсіңдер ғой. Кеттім ғой сені, а? Аяр сүй. Қалайсыңдар? Қалай? Қарайып кеткен. Қалай? Не айтып алайын, ұзын кетті ғой. Күтіп алды әне. Аяру. В общем, бала шаға. Екеумізге алдың ба? Такси алдың ба? Иә, алдым ғой таксиге. Не бұл? Рахмет. Просто қалғаны осы. В общем, Айзереге осындай берді. Не мен мамилеграф. Иә. Айта алмайсың ба сен? Мамилеграф. Айтам. Автобуста кондер бар ғой, сол кондерді мұздап отырады. Бітті! Бітті! Кетіңдер! Дым жоқ басқа айтатын!